Қазір. Мына жақта тағы бір бай қыз алдында өзінше не отырып жатыр, Аңсар. Тоқташы. Сумка. Бе, бізге үй алу керек, Аңсар. А? Долбоеб па екен, не? Қаш. Долбоеб. Мынау кім? А, Төре, сен екенсің. А, иә, кеттік, мына сатып аламыз да. Не дейді? Үй сатылады дейді. А, үй сатылады же. Аңсар, звондайыншы мен. А, звондашы, звондашы, телефон бар ма? От жеті 740, 770, ой, 774, 558, ой, 80, 91. Алло, а, саламатсыз ба, қалайсыз? Так, не істейсіз? Үй сатасыз ба? 30 000 теңге ма? А, жоқ, 30 000 емес, бір кішкене арзандатыңыз, ұят қой. Қаншаға сатасыз, айтыңыз. Ә, сен 23 000 кетсеңші, біз студентпіз ғой, студент емес, даже біз оқушымыз ғой, ата анамыз басқа жақта. Аңсар екеуміз досымыз ғанамыз. 30 000-ға сұрды, оны Каспий номер, осы номер ғой, иә? Так. Ей, телефон берші, телефон берші. Мә. Ана ағамен сөйлес. О, аха. Алло, ой, алло, Османбек. Қаяқта екендер? Ей, болды, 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 братан. Бір, екі, мысалы, жете ма? Екі сторона. Опа. Кедей шығарсыңдар. Біл, Аңсар. Е, кетші, болды. Мә, Мен үйді кіріп шығамын, себебі бұл ауылдың ең бай қызы. Ондай әңгіме жоқ. Ей, жүрші. Так, ана Ей, біртүрлі. жүрші. Кеттік, үйге кірейікші. Я, қойшы, үйіміздің Жаңа төрінде үй. барайық Күте тұр, бірінші мектепке жазылып алайық. та. А, Кірейік деп, кірейік. Жедел артыңыз. Е, мына бөлме. Қазір, қазір. Бұл үйді Е, е, мұғалім бар ғой сыныпта, е, мұғалім бар. Так, Кіре беріңіз. так, ей, Аңсар, Аңсар, қаяқтасың? Кірсей мен жаққа. Тоқта, кіре жат. Кіре жатырмын. Так, Төре қайда? Так. Ойбай, мен ақшаны салып алайын, бір ақша бар еді. Так, мына жақтан кітаптарын алып алайын. Анау сенің бөлмең, мынау менің бөлмем. Е, жарайды, бүгін жаңадан кітаптар алатын күн болса, бізде кітап жоқ, кеттік. Маған қазақ тілінен матен берсе ғой, ағылшын, орыс жек көремін. Енді кеттік ендеше, тезірек барайық мектепке. Бұл мектеп қайда? Ой, сағат 8:30-да басталады деген, қазір уже 9 болды. Жарты сағатқа кешіктік, е, кеттік, Аңсар. Мынау ма? Сендер Ойбай, бұл не? Достар, мен шатасып кеттім. Достар? А, ойбай, достар дегенде ақылға ақыл қоспаған. Ей, жеделдер. Досыма кеттік, е, Аңсар. Заброшка ғой. Бірақ оған баруға әлі А, саламатсыз, апай. Төре, қайдасың? Апай, а, сыныпқа келе. Бұл қай топ бұл еді? Қалжың етемін. Не болды? Есік тақылдатсайшы, адамсың ба? Или тақылдатып кіре бересіңдер ме сонда? Тақылдатып кіре береміз. Так, Кім бұл? Кір. Не, сабаққа 30 минут кешігесіңдер. Үшеуіңнен тақтаға шығыңдар. Ой, мен жата келдім ғой. Ондай жоқ ей, ол қыз дейтін апай. Ой, ол сабақ менде де оқымайды. сумкам қоя сал. Ой, Айбай, итеріспе, е. Маған қазақ тілінен матен кітабын уже беріп тастады. А, Маған да, маған бар ма? Апайсыз ба, ағайсыз ба, кімсіз? Жоқ, бұл. Е, осы сөзге жауап бер. Тақтаны сүрт. Давай, сүртей. Ей, сүртетін не бар? Қолмен бүйтіп сүрттім да, давай, сүртейші. Е, мен Сен қарасай, мен қалай сүртіп жатқанымды. Так, мен кітап. Ал енді лох жейсің ғой. На, Төре мен Аңсар сүртпейді дейсің. Олар ақылды балалар. Ха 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 ха. Лох. Ей, болды. Төре, шық, бәрі сүрт. Ей, ей, тоқтай тұршы. Е, мен мынаны қайта сүртемін, бәрін сүртіп тастады ғой. Арайлап, қайтадан сыз таста, содан соң Төре сүртеді. Тап-таза тақтаны сүртіп мен ба? Е, сыз таста дейді. Тап-таза тақтаны сүртіп. Мә, бір арам. Мә, мә, мә саған, мә. Ойбай, пышақ. Е, тиіспе. Апай пышақ ұстады. Так, ал енді апай, так, не істесек болады? Басқа жаққа барып отырсың бәлкім. Ей, не қылып тығылып отырсыңдар, а? Ей, баршы, болды, так. Апай, енді не істейміз? Так. Әйтпесе пышақты көріп тұрсыңдар ғой. Ей, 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 күте. Суретті берші, Арайлым. Кел. Чай болу керек. Қалай? Е, кеттік, ішіне кіріп көрейік. Ойбай, кеттік. Ойбай. Біреу жүр ма, не? Ой. Не болып кетті вообще? Кім? Тік па, жоқ? Қарасам, мына жаққа кел. Сен кімсің, ей? Ойбай, сен кімсің? Мынау кім? Сен кімсің? Анау кім? Ей! Анау кім бала? Еба. Не оқып екен, қандай ұятсыз мынау. Білмеймін, бля. Еба. Ей, ұятсыздар, қайтарыңдар заттарын. Мына ала бер, ала бер. Сен заттан лақтырып кетейінші. Мына бомж бар ғой, ақшасын өзіме қалдырып қалайын. Мына кім? Қаш, Аңсар. Ұрам. Болды, қаш, қаш, Аңсар. Ондай лохтармен сөйлеспейміз. Ей, мен. Уф, жақсы болып кетті. Аңсар, мен жаққа қайтадан кел, үй жаққа келші. Үй жақта кездесу болып тұршы. Так, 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 так. Пока что бәрі жақсы. Мына жаңа қалада малдар бар екен ғой, иә. Бәрін қудырмасын егер, Аңсар. Жарайды, мына үйімді бірдеме жап жауып. Ана қыз бай деп ойладым ғой мен, Аңсар. Кетіктерін жаман жамап. Айтшы, ана қыз, ана. Давай. Ұйықтаймыз ба? Жарайды, келу керек қазір. Үйге келгенде бір так, бөлмесінде ме екен? Ол бөлмесінде, ол бөлмесінде екенсің ғой. Че там, Аңсар, қалайсың? Че там, Аңсар, қалайсың? Қалайсың деймін. А, кеттік. Қайдан білдің? Короче, көш кетті. Көш кетті. Қой, түнде керек емес. Жарайды, қызым, өзіңе. Так, кеттік, е. Мә, мектепке барайық, кеттік. Так, мектепке барайық. Антосым болсайшы, Йошым. Мә, Йошым. Так, қазір Аңсар жаққа қарай баруым керек. Мә, қазір сыныпта оқушылар бәрі келіп алған шығар. Тағы да 3-4 минутқа кешіктік. Так, Аңсар, Аңсар. Так, Аңсар қаяқта екен? Или жарайды, өзім қазір маған неге бара берейін. Так, Аңсар өзі мектепке келіп қалады. Кім ол? Кім ол? Е, менің жанымда адам жоқ қой, мен үйдемін ғой. Қуады ма? Менің жанымда адам жоқ қой, мен үйдемін ғой. Кім ол? Так, короче, мен қазір, ойбай, сұлтан болдым. Мен қазір үйге, мектепке бара берейін. Қазір, походу, Аңсар болу керек. Так, көреміз. Так, енді, короче, тамақ ішіп алайыншы. Так, или тамақ ішіп алайын, или тамақ ішіп алайын. Так, мен өзіме, короче, сүт алайын және де осындай тамақ алып алайын. Еба, қазір жеп алайын. Так, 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 нем, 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 нем. Қарным тойды. Сүт ішіп алу керек еді. Қазір сүтті пакет алып алайыншы. Бір жұтып алайыншы сүтті. Ням, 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 болдым. Дәмді екен. Так, ал енді бүгін сенбі ғой, иә? Иә, бүгін сенбі. Так, үйге кіріп кішкене ұйықтап алайыншы или ноутбук көре тұрайын.